20 ғасырдың жұмбағы болған және назардан тыс қалған жаңалықтардың бірі кеңес ғалымы Алексей Власович Дорогов шығарған АЭС-ді иммуностимулятор еді. Препаратқа ұзақ уақыт бойы тыйым салынды. Содан кейін тек ауыл шаруашылық жануарларды емдеу үшін ғана қолданылып келді. АЭС-ді дегеніміз не? Бұл атаудың астында қандай құпия бар? Адам ағзасына несімен пайдалы болуы мүмкін? Сондай-ақ қандай аурулар кезінде АЭС-ді қолдануға болмайды? Егер сіз осы сұрақтарға жауап алғыңыз келсе, онда бейнені соңына дейін қараңыздар. Содан кейін біз сіздерге АЭС-ді іс жүзінде қолданудың барлық қыр-сырын ақтарып беретін боламыз. АЭС-ді препаратының пайда болу тарихы. Ұлы отан соғысы аяқталғаннан кейін жалпы күшейтетін және әмбебап құралдарды даярлау мәселесі өткір болды. Сонымен КСРО денсаулық сақтау министрлігіне соғыс сынақтары мен ядролық шабуылдан кейін адам денсаулығын қалыпқа келтіруге көмектесетін дәрі-дәрмектерді әзірлеуді тапсырды. Осылайша 1947 жылы жан жануарларды зерттеу институтының зертханасында жас ғалым Дорогов жоғары температурада бақа тіндерін сублимациялау және конденсаттау арқылы белгілі бактерияларға қарсы иммуномодуляциялық және қалпына келтіретін қасиеттермен сипатталатын арнайы сұйықтықты жасады. Зерттеуші оны Дороговтың антисептикалық стимуляторы, немесе қысқаша АЭС-ді деп атады. Ал содан кейін сұрақ туындайды. Дорогов бұл әдіс туралы қайдан білді? Ал дәл қазір біз құпия пердесін ашатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бақалар туралы әңгіме орта ғасырдағы алхимиктер кезеңіне тереңдей түседі. Осындай алхимиктердің бірі француз бароны Жиль Дере бір кездері өз үйіне қамалып, ұзақ уақыт бойы бақалардан керемет эликсир жасады. Ол ыдысты баяу қыздырды. Содан кейін алынған буды конденсатқа жинады. Осылайша өз заманының зерттеушісі жасартатын қасиеттері бар сұйықтықты шынымен табалды. Соның нәтижесінде осы өнімнің негізі қаланып, препараттың тарихы басталды. Аталған препаратқа сүйене отырып, Дорогов бақаларды көп мөлшерде жинай бастады. Ол жануарларды қайнатып, температураны біртіндеп арттырды. Бақалар біртіндеп өліп, олардың денесінен жоғары температурамен әсер еткенде, денені күтпеген аса ауыр стресске бейімдеуге тырысатын ең құнды заттар бөліне бастады. Нәтижесінде ол сұйықтықтың екі қабатын, яғни екі фракциясын бөліп алды. Ауыр қабаты түбіне жатты. Ол қою қызыл түсті болды. Нәтижесінде ол АЭС-ді нөмір 2 фракция деп аталды. Ал жеңіл болған қабаттар араласпастан жоғары көтерілді. Бұл қою қоңыр түсті сұйықтық болды және оған АЭС-ді нөмір 3 фракциясы атауы берілді. Ал кейіннен бұл өнім бейресми түрде жергілікті тұрғындар арасында үлкен танымдылыққа ие болды. Ғалымға мыңдаған алғыс хаттар мен көмек сұраулары келе бастады. Өйткені соғыстан кейін әртүрлі науқастар көп болды. Ал Дорогов болса бақаларды жаппай өндіру мүмкін емес екендігін түсінді және қара малды шикізат ретінде қолдана бастады. Сонымен қатар сол кезде Берияның анасы ауырып қалды. Оған метастаздардың өмірлік маңызды мүшелерге, бауыр мен өкпеге енумен жатырдың қатерлі ісігі диагнозы қойылды. Отбасы үмітсіз болды. Бірақ олар сол кезде Дороговтың өнімі туралы естіген болатын. Әрғарай өзінің ең жаңа препаратымен қаруланған ғалым науқастың өмірі үшін күресті. Нәтижесінде таңғажайып, керемет болды. Әйел қатерлі ісіктен толығымен айығып кетті. Содан бері жоғары лауазымды шенеуніктер осы препаратпен үнемі емделе бастады. Бірақ неге АЭС-ді жаппай өндіріске қосуға рұқсат етілмеді? 1950 жылдары билік препаратты жаппай өндіруге шығаруды жоспарлаған болатын. Және 2 жылдан кейін 1953 жылы Нижний Новгородта Орехин зауытында препарат өндірісі басталды. Алайда сол жылы Сталин қайтыс болды. Ал Кремльде жаңа билік түсініксіз себептермен препараттың өндірісін тоқтатып тастады. Жақында НКВД мұрағаттарының бірінде құпия құжат табылды. Ал онда былай делінген: егер сіз Дороговтың препаратын серияға қоссаңыз, онда дәрі-дәрмектердің жартысының көбі қажет болмай қалады. Содан кейін олардың өндірісін қысқартуға тура келеді. Сонымен қатар мейірбике қызметкерлерінің саны да азаяды. Ал АЭС-ді жаппай қолданылған жағдайларда адамдар тым ұзақ өмір сүре бастайды. Және бұл сөзсіз фармацевтикаға ғана емес, жалпы экономикаға да әсер етеді. Бұл зейнетақы мен тұрғын үй қорларына негізсіз жүктемелерге әкеледі. Осының нәтижесінде мен барлық АЭС-ді белгісіндегі препараттарды ветеринарлық санатқа ауыстыруды ұсынамын делінген екен. Осылайша 1959 жылы
Алдымен айызды препараты құпия грифімен бекітілді. Содан кейін 1962 жылы оны тек ауыл шаруашылық жануарларға пайдалануға рұқсат етілді. Ал биліктің өзі бұл ғажайып құралды қолдана бергені айдан анық. Препарат қандай ауруларға көмектесе алады? Бүгінгі күні препарат ресми түрде ісікке қарсы ретінде тіркелді. 1997 жылы ғалымның қызы Ольга Алексеевна Дорогова тиісті патент алды. Бронх демікпесі, гипертония, тері аурулары, гинекологиялық проблемалар, жүрек ауруы, бүйрек, бауыр, өт қабы, туберкулез, артрит, подагра, ревматизм, радикулит, отит, ойық жаралары, колит, тіпті онкология сияқты түрлі ауруларды емдеудің оң нәтижелері туралы деректер пайда болды. Пациенттер өз пікірлерінде ауыр науқас туыстарының өмірін тіпті қатерлі ісіктің 4-ші сатысында да ұзарта алды деп жазған екен. Бұндай қасиеттері көптеген аурулардың тізімін емдеуге мүмкіндік берді. Айызды препараты жасушалық иммунитетке әсер етеді, қабыну процестерін тежейді, метаболизмді тұрақтандырады және гемодинамиканы жақсартады. Айыздының антисептикалық қасиеттері оның вирустарды, бактериялар мен саңырауқұлақтарды жою қабілетінде көрінеді. Ол сондай-ақ жасушалардың қалпына келуіне ықпал етеді және аллергияның көріністерін тежейді. Сондай-ақ дәрі семіздікпен, қант диабетімен күресуі мүмкін. Гормоналды бұзылулар кезінде, соның ішінде қалқанша безінің жұмысының нашарлауында қолданылады. Химиотерапиядан кейін қалпына келтіруге де көмектеседі. Біздің денеміздегі сау жасушалардың қалпына келуіне ықпал етеді. Бауырдың, ішектің және ұйқы безінің жұқпалы және паразиттік ауруларынан құтқарады. Ол ауыр уланудан кейін де қолданылады. Олардың улы әсеріне қарсы денені күшейтеді. Псориаз, экзема және дерматит сияқты тері ауруларын емдейді. Ол тіпті күйіктерді, үсікті және жұқтырған жараларды емдейді. Ал халықтық медицинада айызды өмірдің эликсирі деп аталып кеткен. Және осылайша оның жеңе алатын аурулардың тізімін шексіз айта беруге болады. Бүгінгі күні препараттың екі түрі де шығарылатындығын ескерту маңызды. Екінші және үшінші фракциялар. Үшінші нұсқаны тек жергілікті қолдануға болады. Айыздының тек екінші фракциясы ғана ішке ішуге жарамды. Айызды екіні қалай ішке қолдануға болады? Жоғарыда айтылғандай ішке қолдану үшін айызды екінші фракциясы жарамды болып келеді. Алдын алу мақсатында және иммунитетті нығайту үшін жарты стакан суда еріген дәрінің 5 тамшысын ішіп отырыңыз. Бұл қоспаны күніне 2 рет ішу керек. Осылайша айызды дозасын біртіндеп арттыруға болады. Максималды саны 25 тамшыға дейін. Емдеу курсы 5 күн, 3 күндік үзіліспен. Содан кейін оны қайталау керек. Қайталанатын курстардың саны аурудың ауыртпашылығы мен ағымына байланысты анықталады. Сондай-ақ пайдалану кезінде бөтелкесін ашуға болмайды. Сұйықтықты тек шприц арқылы ғана қатаң түрде алу керек. Әйтпесе препарат өзінің тиімділігін жоғалтып алады. Ал емдеудің бірнеше режимі бар. Бірақ бұл өнімді қолданбастан бұрын алдымен емдеуші дәрігермен келіскен дұрыс. Онымен сізге деген индивидуалды курстың ұзақтығы мен дозасын талқылап алу қажет. Айызды қолданудағы сақтық шаралары. Айызды препараты ресми түрде тек жануарларды емдеу үшін ғана жасалғанын есте ұстаған жөн. Адамдардың ауруларымен күресу үшін ол тек халықтық медицинада ғана қолданылып келеді. Айызды нөмір 2 және нөмір 3 фракцияларын шатастыруға болмайды. Нөмір 2 фракциясы ішке қабылдау үшін, ал нөмір 3 тек сыртқы жергілікті қолдану үшін. Препарат қанның тығыздығын арттырады. Сондықтан айыздыны қабылдау кезінде көбірек таза суды ішу өте маңызды. Аллергия мен жеке төзімсіздік пайда болған кезде рұқсат етілмейді. Барлық жағдайларда созылмалы аурулардың өршуі кезінде қолдануға болмайды. Ал емдеу курстары тек ремиссия кезінде ғана өтуі керек. Сонымен қатар бүйрек функциясының қатты нашарлауы кезінде дәрі науқастың жағдайын нашарлатуы мүмкін. Сондай-ақ балалар мен жүкті әйелдерді емдеу үшін айызды препаратын мүлдем қолдануға тыйым салынады. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнаға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Әрқашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.